Қадірімді білмеген қадірлім-ау. Жұмыстан келгенімде жұбайым кешкі ас дайындап жатыр еді. Қасына жақындап, маңызды нәрсе айтуым керек, дедім. Қасыма отырды. Айтар сөзім оның жүрегіне ауыр тиетінін түсініп тұрдым. Бірақ қанша қиын болса да айтуым керек. Ажырасайық, дедім. Ашуланбады. Қарсы сөз де айтпады. Себебін сұрады. Еш нәрсе айта алмағаныма ашуланды. Басқа елді жақсы көретінімді айта алмадым. Ол түнімен жылап шықты. Бірге өткізген 20 жылдан кейін ажырасу қиын болатыны түсінікті. Оның алдында өзімді кінәлі сезінгенім үшін оған көлік, үй және компанияның 30% үлесін беретін келісімшарт дайындап қойдым. Бірақ ол оған бір рет қарады да жыртып тастады. Екеуміз мүлде бейтаныс адамға айналдық. Оның маған жұмсаған уақыты мен күш-жігеріне жаным ашыды. Бірақ жүрекке әмір жүрмейді. Қазір басқа жанды, Маржанды жақсы көремін. Келесі күні үйге кеш келдім. Әйелім үстел басында бір нәрсе жазып отыр екен. Еш нәрсе айтпай бөлмеме барып ұйықтадым. Ертесінде маған өз шартын ұсынды. Менен ешқандай материалдық зат қаламайтынын, тек ажырасқанымызға дейін бір айға дейін ешкімге айтпай жасырын ұстауымызды сұрады. Осы уақыт ішінде жақсы отбасына ұқсап өмір сүруімізді сұрады. Бұған себеп жалғыз ұлымыз Асқардың бір айдан соң университетке түсетіндіктен қабылдау емтиханы кезінде отбасы ішіндегі мәселелер оған кедергі болмасын деген ниет екен. Келістім. Екінші шарты да бар. Үйленген күні есіктен үйге оны қолыма алып кіргенімдегідей бір ай бойы оны қолыма алып бөлмемізден есікке дейін апарып жүруімді сұрады. Басында есінен ауысқан ба деп ойладым. Бірақ өткен жылдардың құрметіне келістім. Бұл туралы сүйіктім Маржанға айтып едім, бір күлді де әйелің қияли жан екен деп мазақ етті. Ақыры әйелімен ажырасатыныма сенімді болғандықтан ол да бұл шартты орындауыма келісті. Бірінші күні еш сезімім қалмаған әйелімді құшағыма алу қиын болды. Көтергенімде қасымда тұрған ұлым бізге қарап, бір-біріңізге деген сезімдеріңіз қандай күшті деп қуанышын жасыра алмады. Бұл сөздер ішімді күйдірсе де келіскеніміздей әйелімді үйдің есігіне дейін құшағымда апардым. Ол болса көздерін жұмып құлағыма ұлымызға ажырасатынымызды айтушы болма, деді. Мен үндемедім. Оны есікке дейін апарып үйден бірге шықтық. Ол өз жұмысына, мен өз жұмысыма кеттім. Екінші күні бұл ойынды ойнау оңай болды. Оған көптен бері назар аудармай, оның бетіне түскен майда әжімді де байқамаппын. Шаш арасынан ақ шаштар түсіпті. Өткен жылдардың ізін көріп қатты ойландым. Үшінші күні оны құшағыма алғанымда ішімде бір сезім пайда болды. Өмірімнің 20 жылын маған арнаған әйелге деген керемет сезім. Келесі күні ішімдегі сезім күшейе бастады. Болашақ жарым Маржанға бұл туралы айтқан жоқпын. Әйелімді күннен күнге көтеріп жүру Жанар екеуміздің бақытқа бөлей бастады. Бір күні оның не кисем екен деп ойланып тұрғанын көрдім. Бұрынғы киімдері өзіне кеңейіп бара жатқанын айтты. Расында да соңғы күндері қатты арықтап кеткенін енді байқадым. Ажырасатынымызды ойлап, соның уайымымен арықтағанын түсіндім. Еріксіз басынан сипадым. Осы кезге келіп қалған ұлымыз, әке, анамды құшағыңда тасуың керек, деді. Жанарды құшағыма алып жүру үйіміздің бір дәстүріне айналды. Әйелім ұлымды қасына шақырып күлімсіреп құшақтады. Оны құшағыма алып тасығанымда тура үйленген жылдарымыздағыдай сезім кештім. Сезімім еріксіз өзгере бастады. Соңғы, яғни 30-шы күні оны есікке дейін апара жатып, одан барлық үшін кешірім сұрадым. Үйден шығып, Маржанға барып, әйеліммен ажыраспайтынымды айттым. Отбасымыздың әлсірегені сезімнің жоқтығынан емес, бір-бірімізді бағалай алмағанымыздан екенін енді түсіндім. Үйге қайта жетуге асықтым. Жолдан гүлдер алып арасына сені өмірімнің соңына дейін құшағымда таситын боламын деп жаздым. Үйге бара сала бөлмемізге қарай жүгірдім. Әйелім төсекте жатыр екен. Қасына бардым. Әйелім демалмай жатыр. Жедел жәрдем шақырдым. Дәрігер, әйеліңіз 4 айдан бері обыр ауруымен ауырған екен. Өкінішке орай ауруы асқынып кетіпті. Содан көз жұмды. Қайғыңызға ортақпын, деді. Қатты өкініп жыладым. Басқамен жүріп әйелімнің обыр ауруымен арпалысқанын да білмей қалыппын. Ал ол менің қамымды ойлап, өмірінің санаулы күндер қалғанын біліп,
ұлымыздың алдында мені анасын тастап кеткен жаман әке ретінде көрсетпеуге тырысыпты. Ең болмағанда ұлымыздың есінде мені жақсы әке, жақсы жұбай болып қалуымды қалапты. Қадірімді білмеген қадірлім-ау, қабірімді құшақтап жылап қалма деген сөз осы тұста айтылуы тиіс. Жаныңызда жүрген жандарды жоғалтқан соң емес, тірі кезінде бағалаңыз. Достар, қайдасыңдар? Сірә тойдасыңдар, бәлкім қалың ойдасыңдар, жүрсіңдер жүдеп, уайымым үй деп күй деп, үтікті суырдым ба, кірлерім жуылды ма, есік ілінді ме, бітпейді жырың мүлде, одан да алға қара, үйде ме бала, жарыңды таптың, ата-ене бақтың, кредитті жаптың, айлығың бәріне жетеді, қарызға, тойға, азық-түлікке кетеді, өмір осылай өтеді, бір күні тіршілік бітеді, алдыңнан ақырет күтеді. Сондықтан достар, қамшының сабындай өмір қысқа, қайта айналып келмейді, көктем менен қыста. Бақытыңды жаныңда ұста, нағыз өмір сүретін тұста. Қапыда қалма, басыңды көтер, намазыңды өте. Қажылығыңа да уақыт тап, уайымың кетер, өмір сүріңдер, ойнап күліңдер. Мына жалғанның қадірін біліңдер, сыйласыңдар, сырласыңдар. Бәрің жүзден асқанға дейін әлі бір ғасыр бар. Жанұяңмен жексенбіде, достарыңмен дүйсенбіде, бауырыңмен бейсенбіде, кластастарыңмен сейсенбіде кездесіп, жүздесіп, бірлесіп, тілдесіп тұрыңдар. Өмір бір рет келеді, соны ұғыңдар. Бүгіннен қалмай ертеңге жоспар құрыңдар. Жарай ма, құрдас, бір-біріңнен жағдай сұрас. Авторы белгісіз, сіздермен бірге болған Шығыс қызы.